Өндіріс, бизнес пен техникалық сала мамандарының нағыз шеберлері анықталады. Алғаш рет Қазақстанда өткізіліп жатқан World Skills чемпионаты ең үздік токарь, аспаз, шаштараз бен дәнекерлеуші анықтауға мүмкіндік береді. Халықаралық байқаудың іріктеуіне бірінші рет қатысып отырған Қазақстан тарапы жүлдені 70-тен астам адам арасында сарапқа салмақ. 13 өңірден жиналған қатысушылар аймақтық жарыс жүлдегерлері екен. Қатысушылар арасында студенттерден бөлек өндіріс қызметкерлері де бар. Сәйкесінше сайыс теория мен практика жүзінде өтетін көрінеді. Екі күнге жалғасатын чемпионат жүлдегерлері Бразилияның Сан-Паулу қаласында Қазақстан атынан сайысқа түсетін болады. Халықаралық талаптарға сәйкес балаларымыздың осы қатысушылардың білікті деңгейлері белгіленетін болады 100 балдық жүйе бойынша. Одан ең жақсы үздік шыққан жастарымыз ұлттық команданы құрайтын болады.